барып енді келесі кездесуді асықпай күте беруіне болады. Оның қарсыласы қазіргі жұп арасында анықталады. Яғни Мереке Тұрашев. Екі қарсыласында таза жеңген Мереке Тұрашев. Біз осыған дейін Тұрашевтың Күнәлі Мержановты бар жоқ 17 секундта жеңгенін көрдік. Одан кейін аса тартысты кездесуде Бекболат Салықовты 4 минут 25 секундта, яғни 5 минутқа жеткенін көрдік. Ал Дәурен Нұралиев болса осы жарыстың басты фавориттерінің бірі. Ұлан Рысқұлда былтырғы Қазақстан барысы турнирінің күміс жүлдегерін қосымша уақытта қоян-қолтық белдесуде жеңгенін көрдік. Ендеше биылғы жарысқа Дәурен өте жақсы дайындалған секілді. Дәуреннің бапкері Аман Шәріпов мырза биылғы дзюдо жарыстарына да Дәуреннің өте жақсы дайындалып жатқанын айтты. Және қазір Қазақстан ұлттық құрамасында дзюдодан дәл осы салмақта, яғни 100+ 100-ден жоғары салмақ дәрежесінде буын алмасу процесі жүріп жатыр. Дәурен Нұралиев бірінші нөмірлі балуан болуға талабы өте зор. Жақында ол Австрияда өткен гран-приде 5-ші орын алып қайтты Дәурен Нұралиев. Ал әскерлер арасындағы әлем чемпионатында дәл сол 5-ші орынға тұрақтады. Демек Дәурен тек қазақ күресі емес, олимпиада бағдарламасына енген дзюдодан да кәдімгідей несібесі бар екенін танытып келе жатыр. Өздеріңіз жақсы білесіздер, дзюдодан ұзақ жылдар бойы 100 келіден жоғары салмақ дәрежесінде Ержан Шынкеев нөмірі бірінші балуан болған еді. Енді Ержанның да спорт өлшемімен алғанда ардагер жасына жеткені күмәнсіз. Жастарға орын бергенде осындай Дәурен сияқты талантты жастарға орын бергені дұрыс шығар шынында да. Көрейік. Дзюдодан өздеріңіз білесіздер, әрбір гран-придің, әрбір гранд-слемнің жеңімпазына ұпай беріледі. Сөйтіп әр елден ұпайы жоғары, және алғашқы 17-18 балуанның сапына кірген балуандар ғана олимпиада жолдамасын иеленеді. Ендеше осы 5 ұпайы жақында Австрияда алған 5-ші орын үшін алған ұпайы да Дәурен Нұралиевтің пайдасына жұмыс істеп жатқаны күмәнсіз. Ал Мереке Тұрашев Ақмола облысының балуаны. Өте жақсы күрес көрсетіп жатыр. Жалпы қазір алғашқы ескерту осы Мереке Тұрашевқа беріліп отыр. Тұрашев өте саспайтын, етін қимылдайтын балуан. 2016 жылы тұңғыш рет қатысқан. Қазақстан барысында ол кезде онша жолы бола қоймаған еді. Міне іріктеу кезеңінен жақсы өтіп, бірінші айналымнан жақсы өтіп, 8-ден бірінші финалға жетіп отыр. Яғни 16 үздіктің қатарына еніп отыр. Қазіргі сәтте ол Нұралиевқа бір бүгіп айын ғана беріп қойды. Мүмкін ер қайратына мініп Дәурен Нұралиевті жарыс жолынан шығарып тастауға күші жететін шығар. Әрине болжап білу қазіргі сәтте өте қиын. Бірақ Нұралиевтің тәптәуір күш жұмсап жүргенін көріп отырмыз. Және қазір айналдырып тастауға тырысқан еді, көңілдегідей әдіс жасайын деген ниеті орындалған жоқ. Және Дәуреннің жанкүйерлері көп сияқты осы Барыс аренада. Өйткені Дәурен деп қазір қолдау білдіргендердің даусы кәдімгідей топ болып шығып жатыр. Ал жаңа өздеріңіз Жақсылық Үшкемпір бағамызбен сұхбат барысында тыңдадыңыздар. Дәурен алғаш спорттағы жолын сол Жақсылық ағамыз өзі Алматы облысының Мыңбаев ауылында ашқан Жақсылық спорт мектебінде бастаған екен. Және Бүгіпайы қазір Дәуреннің пайдасына тағы да екінші Бүгіпайын иеленіп отыр. Қазір алматылық балуан және жеребе шынында да өте қиын ғой. Қалай дегенде де көзсіз жеребе. Мысалы осыдан кейін тағы араға бір белдесу салып барып қарағандылық екі балуан жолыға да Ержан Шынкеев пен Ерсін Мұхамеджанов. Ал одан кейін қарсы топтағы балуандар ішінде Ермек Еліман Ерғалиев пен Мұхит Тұрсыновтың кездесуі бар. Және қазір бүгіп айы бұл жолы қызыл белбеулі балуан Мереке Тұрашевта енді ұпай алатын сәті жеткенін
жақсы аңғартып отыр. Осылайша біз жарыс алға жылжыған сайын мықтылардың бір-бірімен бет-бет келетін сәтіне жиі куә болып отырмыз. Бұл әрине жарыстың реті солай, жарыстың барысы солай. Соған қарап бір жақтың сеткасы мықты, бір жақтыққа өте әлсіз болды деп айтуға келмейді. Барыс атанғысы келген адам алдынан кім шықса да жеңуге тиіс. Әрине бұл айтуға ғана оңай, айту оңай мұндай нәрсені, бірақ көңілдегідей күрескенге не жетсін дейміз. Тағы да бүк ұпайы Дәурен Нұралиевтің еншісінде, ол енді бір жамбас ұпайын ұластырды. Осы үш бүк ұпайын, ендеше оның басымдығы қазір қарсыласынан анағұрлым көзге көрініп тұр десек болады. Жалпы Қазақстан барысы турнирі елшілік мәртебесі зор жарыс қана емес, алдағы үлкен жарыстарға да баспалдақ екені күмәнсіз. Мысалы 2014 жылы Павлодар қаласында өткен әлем барысы турнирі өткен жылы Астанада ұйымдастырылды. Яғни осы 3 жылдан кейін өткен жарысқа негізі Қазақстан барысында көзге түскен жақсы балуандар қатысқаны күмәнсіз. Ал қазір Дәурен Нұралиев қарсыласты аяқтан шалып түсіруге тырысқан, бірақ шаламын деп теуіп тастаған секілді, бірақ Мереке Тұрашев тез бойын жинап үлгерді. Тұрашевтың жігерлі түрде кіріскенін көріп отырмыз. Соңғы 50 секунд қалып отыр. Ал 50 секундта қарсыласынан бір жамбас ұпай кем. Бірақ жалпы кездесу өте салғы сылбыр өтіп жатыр, оны мойындауымыз керек. Екеуі де ат ойлап үстіне шабуылдап жатқан жоқ. Мереке енді жандармен алға ұмтылуға мәжбүр, өйткені ол ұпай санын өтіп жатыр. Соңғы 18 секунд, екеуі мүйіздесіп тұрып, сүзісіп тұрып аяқтайтын секілді ме? Жоқ, шабуылға. Ал енді жеріне беріп қойды қазір. Мереке Тұраш жоқ, қалай беріп қойса солай тез сытылып үлгерді, бірақ 6 секунд қалды оның еншісінде. 6 секунд қана. Бірақ бұл секундтар сырғып өте шығады. Сонымен Дәурен Нұралиев келесі кезеңге шықты, және Айбек Нұғымаров пен ширек финалда жолығатын болды. Бес минутты толық сарп етті бұл жолы Дәурен Нұралиев. Ал Мереке Тұрашев биылғы Қазақстан барысының таңдаулы балуандарының бірі болғаны күмәнсіз. Өте жақсы күресті, айтар жоқ. Екі қарсыласын таза ұтты, бірақ Дәурен Нұралиевқа шамасы жетпеді. Дәурен 3 рет әдіс жасап 3 бүк ұпайын алып, міне сол ұпайларды қайталап көрейік, міне қарсыласын шөкелетіп 3 рет оны жамбас ұпайына үлестірді, сөйтіп ары қарай көп қимылдаған жоқ десек те болады.